Жамбыл облысындағы әскери қоймадағы жарылыстан кейін жоғалып кеткен өрт сөндірушінің мәйіті 15 айдан соң табылды. Бұл туралы журналист Гүлмира Әбіқай мәлімдеді. Бүгін Қазақстан Республикасының Қорғаныс министрлігінің оңтүстік өңірі қолбасшылығы Дәуітбаевтың мәйіті табылды деп хабарлады. Жарылыс болған жерде марқұмның сүйек бөлшектері және киім қалдықтарынан анықталған. Сараптама қорытындысы 15 ай бұрын жоғалған ер адамның сүйегіне сәйкес келген. Өте өкінішті деп жазды ол. Журналистің сөзінше, өрт сөндіруші жоғалып кеткенде жұбайы 5-ші баласына жүкті болған, ал сәби дүниеге келген соң есімін Амангелді деп қойыпты. Ақпаратты қорғаныс министрлігі растады. Сонымен қатар марқұмның отбасына жерлеу шығындары атқаратын лауазымы бойынша 5 жылдық ақшалай қаражат мөлшерінде бір жолғы өтемақы төленетінін мәлімдеді. Сондай-ақ тұрғын үй сатып алу үшін төлем қарастырылған. Оның мөлшері әскери қызметші қызмет еткен аймаққа және отбасы мүшелерінің санына байланысты. Сонымен қатар марқұмның балаларын оқытуға және жұмысқа орналастыруға, сондай-ақ басқа да мәселелерді шешуге көмек көрсетіледі делінген хабарламада.